Сәлеметсіңдер ме? Біз сендермен информатика пәнін меңгеруді жалғастырамыз. Ендеше алдында тұрған суреттерге назар аудар. Онда барлық ұсынылған суреттерді біріктіретін сөз жасырылған. Бұл жағдайларда не болып жатқанын қалай ойлайсың? Дұрыс айтасың. Барлық осы жағдайларда ақпарат беріліп жатыр. Өзің де түсінген шығарсың. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – ақпарат беру. Бүгін сен байланыс арналары, ақпарат көздері мен қабылдаушыларына мысал келтіре алатын боласың. Біз ақпаратты беруге байланысты іс-әрекеттерде үнемі қатысамыз. Ақпаратты беру процесіне екі тарап қатысады. Ақпаратты беретін нысанды ақпарат көзі деп атаймыз. Ал алатын нысанды ақпарат қабылдаушы дейміз. Ақпарат берілетін ортаны байланыс арнасы деп атаймыз. Бейнені тоқтатып, анықтамаларды жазып ал. Нақты жағдайларды қарастырайық. Қайсысы ақпарат көзі, қабылдаушы, байланыс арнасы және берілетін ақпаратты анықтайық. Бірінші суретте қыз баланың гүлдерді иіскеп тұрғаны көрсетілген. Байланыс арнасы гүл, қабылдаушы адам болса, мұрын бұл кезде байланыс арнасы болып табылады. Екінші суретте компьютерлер арасындағы ақпарат алмасу процесі. Ақпарат көзі бірінші компьютер, қабылдаушы екінші компьютер, ақпарат беру деректер болса, ал сымсыз желі байланыс арнасы болып табылады. Келесі суретте адамдар телефон арқылы сөйлесіп отыр. Ақпарат көзі және қабылдаушы да адам болып табылады. Сөз ақпарат болса, байланыс арнасы телефон болады. Ақпарат көзі мен қабылдауыштары тірі тіршілік пен техникалық құрылғылар да болуы мүмкін екенін ескеріңіздер. Осылайша, біз байланыс арналары екі түрге бөлінетінін анықтадық – биологиялық және техникалық. Биологиялық арналарға адамның сезім мүшелері жатады – көз, құлақ, мұрын, тіл және тері. Техникалыққа телефон, теледидар, компьютер, электр сигналдары, радиотолқындар және тағы да басқалары. Бейнені тоқтатып, кестені дәптеріне жазып ал. Меңгерген материалды пайдалана отырып, әрбір жағдайда көзі, қабылдаушы, байланыс арнасы және оның түрін анықтауға тырысайық. Адамдар жолдың реттелетін қиылысынан өтуде. Бұл жағдайда ақпарат көзі бағдаршам болып табылады. Оның байланыс арнасы адамдардың көзі, яғни байланыс арнасының түрі биологиялық болып табылады. Ал ақпарат қабылдаушы адамдардың өздері. Келесі суретті қарастырайық. Және көзі, қабылдаушы, байланыс арнасы және оның түрін қайта анықта. Өзіңді тексер. Жауабын сәйкес келеді ме? Соңғы тапсырмаға назар аудар. Көзі, қабылдаушы, байланыс арнасы және оның түрін анықта. Өзіңді тексер. Жарайсың, сен тапсырманы жақсы орындадың. Енді сен ақпаратты беру кезінде екі тарап әрекет ететін білесің. Ақпарат көзі және қабылдаушы. Олардың арасындағы ақпарат байланыс арнасы арқылы берілетінін де білдің. Әрбір мысал үшін байланыстың жетіспейтін құрамдастарын анықта. Бейнені тоқтатып, тапсырманы дәптерге орында. Өзіңді тексер. Сенде осындай кесте болу керек. Жарайсың, сен бүгін жақсы жұмыс істедің.
Үй тапсырмасы ретінде менгерген тақырып бойынша сөз жұмбақты шешуді ұсынамын. Келесі кездескенше.